Эдип патша драматург Софокльдің трагедиялық туындысы. Автор 26 ғасыр бұрынғы уақиғаны ондағы халықтың төл тұрмысын баяндай отырып, тағдырдың жазуына көндігуді көрсетті. Пьесада суреттелген оқиға ежелгі Грекияның Фива қаласында өрбейді. Ел билеушісі, шақар басшысы Лаймен Зайыбы Юкаста дүниеге әмеңгер әкеледі. Бақсының болжамы бойынша дүниеге келген сәби ержеткенде абайсызда өз әкесін өлтіріп анасына үйленді. Талыпли егет едім. Амма бір қарайып қоқы яғы. Тағдырдың жазуынан қашып құтыла алмаған Эдип патша өз қателігін тағдырдың жазуы деп қабылдады. Жо-жоқ, қабылдайылған жоқ, қауқарсыздық танытты. Соңында білмей барған қадамы үшін өзін өзі жазалады. Көзін ойып көр соқыр болды, өмірден бас кешті. Трагедиялық қойылымда кейіпкерді сомдау 7 жылдық тәжірибесі бар әртіске жүктелген. Ішкі толқу, ішкі күдік, өзінің тағдыры туралы естігенден кейін, осылай-осылай боласын естігенден кейін, ол эмоцияны ішке салып, жылаумен емес, айхайлап емес, соны тек қана көзбен, сол ішкі эмоциямен жеткізу талап қойылды режиссердан, сол қиын болды. Облыстық өзбек драма театры спектакльді қою үшін бір ай уақытын жұмсаған. Премьералық еңбекті Күнгейде алғаш болып 500-ге тарта көрермен тамашалады. Ал қос тарапқа қасірет шектірген шығарманы сахналау үшін мәдени мекеме, белгілі режиссер халықаралық Шыңғыс Айтматов атындағы сыйлықтың иегері Қуандық Қасымовты арнайы шақырыпты. Азғантай декорациялық детальдар арқылы сахнаны шешеміз деп суретшіменен келіскеннен кейін біз костюмге көбірек мән бердік. Өйткені сол заманның да сол уақытында костюмін әкеп көрсетуге болатын еді. Мен өзім осы шығыстың стиліне, шығыстың бағытына қарай алып келдім. Өйткені халыққа түсінікті болсын. Сол өзің апыма дейін бармадым де. Эдип, мен сенге келтірай мұқтасар дәлел. Эдип падыша спектакелі ана мен бала, аға мен ине, ата мен бала ортасыдағы мейірімділіктің, адамгершіліктің ең үлкен бір үлгілерін көрсік деп ойлаймын. Мөлдір Бекеева, Амантай Әуелбеков, Константин Гавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.